Рахмат. Тыштық Мухамедиярова 83 жаста. Жастайынан еңбекпен есейген қарияның қолы қолына жықпайды. Ала жаздай қой қырқатын әже Шопан ата түлігін қыста қырықпау керек деген түсінікпен келіспейді. Айтуынша қорада жемдеп отырғандықтан оны қондандыру үшін күзгі жүннен арылтып тұрған жөн. Жаңағы жүздің салалығын таңдап алам. Сондай зерек болдым өзім. Ана жүздің салалығы өткір болады. Қысқасы өтпейді. Қырқы білмейтін адамдар қайнап тұрған машинканы суға салып жібереді. Ол өтпей қалады. Мен қолымда бір тастаған емеспін. Қырықтықты бір тастамаймын. Керемет қырқыншы болдым. Тыйыштық әже өмірін ауыл шаруашылығына арнаған жан. 20 жасынан бері қолынан қырықтық түспеген. Бастапқы кезде бір күнде 5 қой қырықса, кейін жұмыс өнімділігін арттырады. Қабілетімен икемін байқаған мамандар оны 1974 жылы Жаңарқа ауданында өткен қой қырқу байқауына жібереді. 5 қой жақ берді дедім. 5 қойды 6 минутта бітірдім. Содан жылдамдыққа да береді, көп қой қырықтым ғой енді. Ұшақ рет жүгіртем болды. Лай айналдырғанда ұшақ рет жүгіртем. Кейіпкеріміз 147 үміткердің арасында жеңімпаз атанған. Осылайша бір қойды 3 минутта қырқып рекорд орнатқан. Әр уақытта бір судья тұр, орыс ұзын бойлы. 28 қой кіргізіп, осындай ғана загон жасайды шаруақ. Екі тар қойды бітірдік. Ең аяғында 147 адамнан екі қайыл ғана қалды. Финалға. Қойды қырқуыңа, шығып алуыңа, жоқ өзің шығамыз ғой. Шығып алуға бәріне. Ұшақ минут береді соны. Жүнді екі қырқпау керек, жыртпау керек, селай жіберу керек. Оған да балы береді. Бал есептейді ғой. Жүлде берді, 170 мыңның кремін берді. Қария байқауларда сан мәрте жүлдегер атанып 12 кілем ұтып алған. Сыйлықтарының ішінде мына домбыраны ерекше қастерлейді. Ұлттық аспапты сақтап келе жатқанына жарты ғасырдай болыпты. Чемпион атанған сәтінде бұл кісіге сондай еңбегін бағаланып, чемпиондық атағына лайықты автокөлік сыйлады. Соны алмады. Одан кейінгі бірнеше дүркін өткізген сондай жарыстарға барғанда мотоцикл шаяқты. Оны да алмады. Одан кейін үй тарту етті, 6 бөлме, оны да алмады. Осының бәрі сол енді жетіспей жатқан басқа да бір отбасыларға берсін. Енді мен енді қой қорықтым, осындай чемпионата деген сондай бір мақтан қылмайын. Ол да бір қалқыма жасап жатқан бір еңбегімнің бір қыры болсын деп солай есептеді ғой. Енді ауылымыздың экономикасын көтеруге, арттыруға осындай үлкен үлес қосты. Ауылымызда 32 мың бас қой болды. Міне сол қойларды қырқын уақытында бәріне қатысып атсалысқан осы апай ғой. Ол өз аймағының озат сауыншысы да болған. Күніне 40-тан астам сиыр сауған кездері де аз емес. Ең бірінші 3 сиыр алдым, 4 сиыр алдым, сосын 5 сиыр алдым. Қызыға-қызыға кеп, аяғында таңертең 32 сиыр сауам, 32 бұзау тартам. Кешке 32 сиыр сауам, 32 бұзау тартам. Жаңағы шешеміз қанша деген қарулы болды. Жаңағы қойдың өзін жаңағы нетіп жатқанда бір жас бала болды, Мейірғали деген шығыншы. Сонда бала үлгермей жатқанда ана бір қолымен қырқып жатады да бір қолымен екінші қойды көтеріп қойып қоятын жанына. Қазір де бос отырмайды ол. Әбден үйреніп нетіп қойған ғой. Бос отырса сөздің ішінде керек ауырып та қалады. Жайдан жай тегін отырмайды. Тыйыштық Мұхамедиярова отағасымен 61 жыл бір шаңырақ астында тұрған. 11 бала өсіріп тәрбиелеп батыр ана бүгінде 32 немере мен 22 шөбересі үйіп отыр.